Елдің оңтүстігі мен орталығын байланыстырып тұрған Астана-Алматы тас жолы биыл толық аяқталуы тиіс. Созбалаңға салынған жол құрылысы аймақтардың туристік әлеуетін толық ашуға мүмкіндік бермей отыр. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев туризмді дамыту жөндегі кеңесте осылай деген болатын. Президент туризм саласында ақсап тұрған бір қатар мәселені атады. Тұмса табиғатымыз бен бай әрі бірегей тарихи мәдени мұрамыз бар екеніне қарамастан, туризм саласындағы әлеуеттің толық пайдаланылмай отырғанын сынға алды. Бұған мамандар не дейді? Тілшіміз тарқатып айтады. Қазақстан туризмді іскерлік тұрғысынан 119 елдің ішінде 70-ші орында тұр. Бұл мақтанатын көрсеткіш емес. Демек, салада бизнес жүргізуге қолайлы жағдай жасалмаған. Сол себепті туристер нөпірі артқанына қарамастан, курорттық аймақтардағы орын саны өспек тұрмақ, керісінше азайып барады. Алакөл демалыс аймағының Жетісу облысы жағымен Алматы тау кластері көш соңында келеді. Президенттің пікірінше, отандық туризмді тежейтін елеулі түйткілдердің бірі көлік инфрақұрылымының нашарлығы. Құрылысы аяқталмай жатқан тағы бірнеше жоба бар. Бұлар Атырау Астрахан, Талдықорған Өскемен, Мерке, Бұрыл Байтал, Ақтөбе Қандағаш, Қазталовка Жәнібек бағыттары. Бір сөзбен мұндай ахуал аймақтардың туристік әлеуетін толық ашуға мүмкіндік бермей отыр. Оның үстіне жол жөндеу жұмыстарының сметалық құны жыл сайын қымбаттайды. Үкімет осы құрылыстарды биыл толық аяқтауы керек. Еліміздегі темір жол саласы сын көтермейді. Вагондардың көбі әбден ескірген. Кейбір вагондарда тіпті кондиционер де жоқ. Үкімет алдағы 5 жылда вагондар паркін жаңартуы тиіс деді президент. Демалыс орындары мен логистикалық байланыстың нашарлығы ішкі туризмге ғана емес, шетелдік қонақтардың да келуіне әсер етеді. Национальным менталитетом зарубежных туристов. Бүкіл туристке бір бағдарлама ұсынуға болмайды. Ол үшін жоғары білікті мамандар керек және сапалы жұмыс істеу қажет. Алдағы 5 жылда елімізге келетін туристер санын 2 есе, тіпті 3 есе арттыруға мүмкіндігіміз бар. Әуе тасымалы саласын дамыту қажет. Ең алдымен танымал әуе бағыттарындағы лоукостерлердің санын көбейту керек. Президент туристік аймақтарды инженерлік инфрақұрылыммен қамтамасыз ету ісін де ұмытпау қажет деді. Бұдан өзге үкіметтің барлық өңірде бір мезетте 20 туристік аймақты дамыту жоспарын сынға алды. Себебі бұл процесс ұзақ уақыт алады. Сондықтан қысқа мерзім ішінде Алматы өңірінің тау кластері, Маңғыстау жағажай туризмі және Шучье-Бурабай курорттық аймағын дамытуды тапсырды. Бұл ұсынысты туризм өкілдері де қолдап отыр. Туристік тұрғыда жақсы, жоғары деңгейде дамыған жерлерді одан әрі мемлекеттің мұлай халықаралық деңгейге жеткізіп дамытайық деген бір ұсыныс болды. Онымен жеке басым қатты келісемін. Жоғары деңгейге көтерсек, ол еліміздің имиджін туристік тұрғыда көп көтереді деген сенім бар. Сондай ақ туризм саласында ақсап тұрған тағы бір мәселе ол кадр тапшылығы. Себебі сапалы маман болмай, туристерге жағдай жасау екіталай. Сондықтан қазір осы уақытта жұмыс істеп жатқан жоғары оқу орындарының бірі Халықаралық туризм және меймандостық университеті мамандарды даярлауда ерекше бастаманы қолға алды. Енді студенттер 4 жылда емес, 3 жыл ішінде дайын маман болады. Теория емес, практиканы көбейтеміз дейді. Біз өз тарапымыздан көретін мәселе ол әрине тиісті салаға жұмыс жасайтын сапалы кадрларды даярлау мәселесі. Арнайы біз өзіміздің серіктестерімізбен туризм саласындағы кәсіпорындармен кездесу өткіздік. Кадр сапасын қалай жақсартуға болады? Бұның жалғыз анық жолы ол біз жаппай барлық біздің оқу үдерісімізді дуалды жүйеге көшірдік. Туризм саласына инвесторларды тарту үшін ашық әрі тұрақты жағдай қажет. Үкімет пен өңірлердің әкімдері курорттық аймақтар құрылысының бас жоспарын цифрлық нұсқаға көшіруге кірісіп, оған ашық қолжетімділікті қамтамасыз еткені жөн. Әлеуетті инвестордың бос жер телімдері туралы маңызды ақпарат алуға мүмкіндігі болуы тиіс. Мемлекет басшысы әлемнің түкпір-түкпірінен шетелдік IT мамандарды, яғни цифрлық көшпенділерді тарту ісіне айрықша мән беру қажет деп санайды. Үкіметке биыл қазан айынан бастап арнайы Digital Nomad Visa және Digital Nomad резиденция бағдарламаларын іске қосуды тапсырды. Сүндет Оралбек, Бекболат Сатуов, Астана Таймс.